Еңбектің наны тәтті, тынымсыз еңбек адамды жетістікке жетелейтін жалғыз жол. Сырымдық жас бағбан Райымбек Анатолийдің өмірлік ұстанымы осындай. Бүгінде ол 140 түрлі гүл баптап, табыс тауып отыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Гүл өсіріп, баптап, бағу ер азамат айналысар іс емес дейтіндер табылады. Бірақ Сырымдық Райымбек мұндай қасаң стереотиптерге мүлдем мән бермейді. Бүгінде сүйікті ісімен айналысып, үйінде гүлдің 140 түрін баптап отыр. Бұл іске кіріскене жылдан енді ғана асқан. Қазір өзі баптаған гүлдерді бақылап қана қоймай, ауылдастарына өсімдіктерде жиі кездесетін аурулар мен олардың емі туралы кеңес айтатындай тәжірибе жиған. Өткен жылы елімізге қатаң түрде карантин енгізілгенде жаппай оқу жұмыс барлығы қысқартылып, қашықтықтан жұмыс жасауға көшкенде, мен де сол кезде 4-ші курс студенті болып, осы ауылыма келдім. Қыс мезгілінен бастап, үй ішімізбен бөлме гүлдерін өсіріп, жазғы көктемгі көшеттерді үйде дайындап, барлығын қолдан тұқымнан өсірдік. Бақша өсімдіктерінің барлығы дерлік қолдан қияр, қызанақ, түрлі басқа да дәнді дақылдар, одан бөлек жемістер, аула гүлдері барлығы қыстайлық үйде көшет ретінде дайындалып, аулаға отырғыздық. Үйдің іші ғана емес, ауласы да жасыл желекке көмкеріліп тұр. Мұнда қызанақтың өзінің 20 түрі егілген. Оған қоса қиярдың сирек кездесетін бірнеше сұрпы, кәді жүгері құлпынай өсе. Гүлдің 36 түрі, жеміс ағаштарының да бірнеше түрі бар. Бір отбасының шаңырағынан қажетті дәрумендерді түгел табуға болады. Бұл тұқымнан ба? Иә, кәдімгі дәннен өскен. Кәдімгі дәннен өскен. Кәдімгі тәп-тәтті көкөріс. Суға салсам бір 15 минут өріп пісет бәрі. Осы ауыл халқына да таратылды, берілді. Өзімнің жақындарыма, туыстарыма, шағын ғана аулада ерінбеген жандарға жаз айлық еңбек етіп, күзге деген өнімін алып, қыстайлық азық ретінде пайдалануға барлығыңызды шақырамын. Яғни карантин уақытында бос отырмай, үйде еңбекпен шұғылданып, адамды адам еткен еңбек, сол себепті еңбектенсе, барлық нәтижесі болады. Жерлестері Райымбектің атасы да тым тәуір бағбан болғанын айтады. Кішкене немересін жанынан бір елі қалдырмай ілестіріп жүріпті. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны ілеттегендей, бүгінде немересі ата жолын жалғап отыр. Бұл істің еш қиындығы жоқ дейді кейіпкеріміз. Ең бастысы уақытылы күтімін жасап суарса болғаны. Болашақ биолог осы арқылы тұрақты табыс табуда. Сәнді гүлдер мен бау-бақша өніміне сұраныс жоғары дейді. Алдағы уақытқа жоспар да аз емес. Гүлдің сирек сұрыптарын өсіру ойында бар. Айта кетерлігі, Райымбек бүгінде 4 ғылыми жұмыстың авторы. Экспедицияларының қатысушысы, белсенді әрі алғыр жігіт бүгінде ауылдастарына үлгі болып отыр.